Қайырлы күн, құрметті менің тыңдармандарым. Түрік жігітіне тұрмысқа шығуға мәжбүр болдым. Әңгімені тыңдамас бұрын арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Өзге ұлтқа тұрмысқа шыққан қазақ қыздарын кінәлайтындардың дені еркектер. Алайда еркектер қыздың басқа ұлтпен бас қосуына өздері себеп болатынын байқамайтын көрінеді. Тамара есімді келіншектің де аяқ астында түрік жігіті мен Түркияға кетуіне себепші болған еркектер екен. Мектепті үздік аяқтап, мемлекеттік грантпен Шымкенттегі ең ірі жоғары оқу орындарының біріне түскен. Сұңғақ бойлы, көрікті қыз. Ол студенттік іс-шараларға қатысып, ғылыми жұмыстардың конкурстарында белсенділік танытып, жұрттың назарында жүретін. Сондан болса керек, студент кезде талай жігіт соңынан жүгірген. Тіпті сөз салған жас оқытушы ағайлар да болған. Ал Тамараның ол кездегі мақсаты тек білім алу, іздену, келешекте математика ғылымдарының докторы деген лауазымға жету еді. Сондықтан жігітпен жүрмепті, қыдырмағанда. Өмірімді ғылыми жолымда арнау менің асыл мақсатым еді. Бәрін бір күнде-ақ тастап, отбасылық бақытты таңдап кете бардым. Дұрысын айтқанда, мен тыныштықты іздеп кеттім ол жаққа, дейді Тамара. Ол үйінің жалғыз қызы, 3 ағасы мен 1 інісі бар. Тамараның Қазақстаннан кетуіне себепші болған осы ағалары екен. Тамара 1-ші курста оқып жүргенде, 2 ағасы жоғары курста, тағы бірі 2-ші курста оқитын. Бәрі бірге пәтер жалдап тұрады. Оның айтуынша ағалары да мектепті үздік бітірген. Бірақ қаланың бұзықтарына қосылып, тура жолдан тайыпты. Университетте оқушылар Тамара неге ағаң сабаққа келмей жүр, ағаң айт сабаққа келмесе оқудан шығарылады деп сәлемдеме айтып жіберетін. Олардың сан сұрағынан, сәлемдемесінен шаршаған. Одан қалса, ұлты басқа бір кісілер оқу орнының алдында күтіп алып, ағаларын сұрайтынды шығарады. Не бәрі 18 жастағы бойжеткен қорқып университет қабырғасы түгілі көшеде еркін жүре алмайтын болады. Тамара ең алғашқы ағаларына қалай ренжігенін былай еске алады. Ол университетте студенттер арасында өткен сайысқа қатысып, жүлделі орынға ие болады. Жүлдесі түрлі түсті теледидар. Ол кезде түрлі түсті теледидар таңсық әрі көп адамның қолы жете бермейтін техника болатын. Жүлдемді пәтерге апарып қойдым. Таңертең тұрған теледидар кешке үйге келсем орында жоқ. Ағаларым ауылға алып кеткен шығар деп ойлап жүргем. Сөйтсем сатып жеріпті. Алғашқы жүлделі сыйлығым болғандықтан шығар, әбден жыладым. Міне, осы күннен бастап менің бұйымдарым жоғала бастады. Анам 18 жасқа толғанымда сыйлаған алтын сырғам да бір күні таппай қалдым. Осылай енді мен пәтерде заттарымды тығып, стипендиямды жастанып жататын халге жеттім, деген Тамараны ағасы жақсы адамдар түсіне қоймас. Бірақ ата-ананың ақылы ұлдарының ақылын толықтыра алмайды. Бір ағасы университетті бітірген соң қамалып кетсе, 2-ші ағасы оқудан шығып қалады. Кім баласын жамандыққа қияды? Ата-анасы жиған тергенін, дүниесі мен барлық малын сатып шапқылайды. 3-ші ағасы да түн кезіп, талай пәлеге басы шармалыпты. Ата-анасы қарызға батырыпты. Бойжеткен оқуды бітіріп жұмысқа тұрады. Бастығының Тамараға көңілі бар екенін естіген үлкен ағасы одан талай рет қарызға ақша алып, қарындасын ыңғайсыз жағдайға қалдырады. Айта берсе, ашуландырған, жылатқан ағаларының мұндай ісін санауға саусақ жетпейді. Жылап та, жалбарынып та айттым оларға, бірақ ағаларым түзелмеді. Ай сайын жалақымды алсам, төлейтін бір қарыз табылып тұратын. Бұрын стипендиямды өзіме жарата алмасам, енді жалақым тиген күні анам, ағаң пәленшеге қарыз деп сұрап алатын болды. Тамара ауылына барған сайын әке-шешесінің түнеріп отырғанын, жылағанын көріп, жаны жабырқап қайтады. Ата-анасының өмірін, ағаларын өзгертуге тырысқанымен қолынан еш нәрсе келмегеніне күйінетін шақтарда өзіне қол жұмсамақшы да болады.
Өмірден баз кешіп жүрген сол уақытта университетте бірге оқыған бір құрбысы қояр да қоймай туған күніне ертіп әкетеді. Осы күні Тамара ойланбастан шешім қабылдайды. Кафеде түрік жігітмен танысады. Ажырасқан, орысша жақсы сөйлейді. Тамарадан 7 жас үлкен. Шымкентке сапармен келген беті екен. Ол Тамараны бір көргеннен ұнатып қалады. Түрік жігіттің бірден үйленуге ұсыныс жасағанына таң қалған жоқпын. Өйткені маған бір көргеннен ғашық болып қалған қазақ жігіттері де көп еді. Мен студент аруы конкурстарына қатысатынмын. Өзімнің сұлулығымды білетінмін. Бірақ дәл сол уақытта мен қорған болатын адамның жылы сөзіне зәру едім. Жұмыс істеуден де, таусылмайтын ағаларымның қарыздарынан да шаршап жүргенмін. Сондықтан мен де ойланбастан түрік жігітінің сөзін қабыл алдым. Деген Тамараның даусынан бұл шешімге өкінетіні байқалады. Бір күнде шешім қабылдау оңай емес. Маған бәрібір деген адам ғана осындай қадамға барса керек. Тамара әке-шешесіне де ескертпей кетіп қалады. Арада 2 апта өткеннен соң ғана анасына қоңырау шалып тұрмысқа шыққанын хабарлайды. Анасы кешірмейтінін айтып сөйлеспей қояды. Ата-анасының ақ батасын бермегені, онсыз да өң мен түстің арасында не істеп қойғанын өзі білмей жүрген Тамараға ауыр тиеді. Ол бәрін ұмытам дегенмен ұмыта алмайды. Бірақ бұрынғы мәселеге толы өмірге қайта оралғысы да келмейді. Жаңа өмір бастап, күйеуінің талаптарына көнеді. Сұлу мүсінін қымтап жауып, хиджаб киеді. 5 уақыт намаз оқып үйренеді. Үй шаруасымен, бала тәрбиесімен айналысып үйде отырады. 2-ші баламды өмірге әкелген соң ғана елге бардық. Күйеуім ата-анамнан кешірім сұрап, қомақты қалың мал берді. Анама алтын сырға, әкеме алтын сағат тақты. Осыдан кейін анам ағайын туысқанды үйге шақырып, бізге ақ батасын беріп шығарып салды. Кейін 3-ші перзентім дүниеге келді. Соңғы рет әкем қайтыс болғанда барып қайттым. Әр барған сайын анам жылап қалады. Ал мен Түркияға жеткенше жылап келемін. Жүрегім езіліп қайтады. Тамараның ағалары қазір отбасылы. Үйленіп, балалы шағалы болған соң, әлде дәурендері өткен соң ба олар өзгерген. Біреуі жол апатынан мүгедектер арбасына таңылған. Бірі 5 баласының бар екенін айтса, бірі жағдайының жоқтығына алға тартып мұңын шағады. Тағы бірі мүгедек екеніне шағымданады екен. Оларды Тамараға басқа елдің дәстүрін үйреніп, тәртібіне көндігудің оңай болмағаны, түрі мен тілі басқа адамдардың көңілін тауып, айтқанына көніп, өмір сүрудің қиындығы ойландырмайды да. Шетелде тұратындарды жұрт бай бақуатты деп ойлайды. Ол жақтата тапқан айлығы шайлығына ғана жететіндер бар. Тамара тұрмысының қарапайым екенін айтты. Күйеуім жұмыс істетпейді, қолма ақша да ұстатпайды. Азық-түлік, басқа да керек жарақтарды өзі сатып алады. Асып-тасып шалқып жүрген жоқпын. Шүкір, күйеуім құрметтейді, балаларым бар. Әйткенімен, дәл осындай күйеу Қазақстаннан да табылар еді ғой деп, кейде ойланамын деп көзіне жас алады. Қазақ қыздарының басқа ұлтпен бас қосуының, өзге елге кетуінің өзіндік бір себебі бар. Ешкім бекерден бекер өз елінен кетпейді. Ешкім себепсіз өз бауырынан безбейді. Уақыт кері айналып оралса, нені өзгертер едіңіз? Деген сұрағыңызға Тамара нақты жауап бермеді. Ол өз елінде ата-анаңның қасында өмір сүргенге не жетсін деді де қойды. Сізше оқырман, уақыт кері қайтса, өміріңізде нені өзгертер едіңіз? Өз ой-пікіріңізді комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше. Назарларыңызға рахмет.